Музыка, шапалақ ұрып айқайласын. Ал олай болса, Арсентайды алып келіңіздер. Біздің Бекболат ағамыздың әдемі саусақтарымен балапанның сауын кесейік, құдай қаласа. Ал аттан түсіріңіздер Арсенді. Отырып тамашалаймыз, бәріміз отырып тамашалаймыз. Я бисмилля. Ал, бисмилля. Ал, сауынды кесейік, түйеніңді шешейік, Әрсен, алға қалау елі, елің азамат бол. Ал, бисмилля. Негізі арғы беттен кесесіз. Арғы беттен отырыңыз. Жоқ, жоқ, мына жаққа отырыңызшы, аға. Былай мына алдынан. Алдынан, а, бисмилля. Ал, бисмилля. Ал, шапалақтарыңыз, міне. Ал, елдің жоқ, отырғызу керек. Қамшы ұстады ағайын, міне. Ай, нағашылар сияқты шабандоз болады екен, құдай қаласа. Міне. Қамшы ұстады, ер азамат, міне. Текті жігіт болады екен, құдай қаласа. Тектіден текті туады. Тектілік тұқым қуады дейді қазіргі ағайын. Бәрекелді.